Алматыда экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымының Еуразия апталығы басталды. Осымен 4-ші рет ұйымдастырылып отырған жиын Еуразия құрлығында 1-ші рет өтіп отыр. Ұйымның бас хатшысы Анхель Гурия соңғы жылдары халықаралық ұйым мен аймақ мемлекеттер арасындағы байланыстың нығайғанын айтады. Форумның Алматыда өтуі де сондықтан. Іс-шараға өңірден Қазақстан, Армения, Әзербайжан, Украина, Моңғолия секілді 13 мемлекет қатысып отыр. Қазақстан тарапын үкімет жетекшісі Бақытжан Сағынтаев бастап келді. Жиында ортақ мәселелер, бәсекелестікті арттырудың озық тәжірибелері, жекеменшік сектор мен жан-жақты дамуды қамтамасыз ету жайы талқыланды. Форумда министрлер және іскерлік кездесулер де жоспарланған. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымы Евразия мемлекеттеріндегі кәсіпкерліктің, инновацияның, шағын және орта бизнестің көркеюін қолдайды. Бұл жаңа жұмыс орындарын ашып, елдің дамуына ықпал етеді.